бейжіңде ақш қытай сауда келіссөздері аяқталды мұны бүгін қытай сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы лю кан мәлімдеді дегенмен дипломат екі держава арасындағы диалогтың мән жайын жариялаған жоқ оның айтуынша кездесу қорытындысы жайлы мәлімдеме кейін таратылады үш күндік келіссөздерде тараптар тарифтік дауды тоқтату жолдарын талқылады бұған дейін президент дональд трамп бетпе -бет жүздесудің өте жақсы өтіп жатқанын хабарлаған ды өткен айда ақш пен қытай бір бірінің тауарларына тариф жариялауды 90 күнге доғаруға уағдаласып сауда жанжалын тоқтату мәселесін талқылауға келіскенді.